Қазір қолынан іс келетін адам кәсіп аша алады, бірақ оны тиімді жүргізіп пайда табу қиындап барады. Бәсекелестік жоғары, технология дамыған. Үйде отырып әлеуметтік желі арқылы тауар сататындар да бар. Бірақ тамақ өнеркәсібін бұл жолмен дамыта алмаймыз. Арнайы тексеруден өтпеген, белгісіз жерде дайындалған өнімді сатып алатындар аз. Сырттан әкелінген киім-кешек сұранысы да әрқилы, сондықтан істігетіндер ұлттық киім, қыз жасауын дайындап жүр. Әжеке жасайтындар да бар. Бүгінгі кәсіпкерлер форумында бизнес-тренерлер алдымен білімге инвестиция салуды ұсынды. Көп білгеннің алда жүрері хақ. Біз жастарға, адамдарға инвестиция алсақ, адам рай көбейеді. Инвестицияны алтынға или нефтеге қыла тұрған болсақ алазайды. Осы сияқты инвестиция қылып, елімге, білімге инвестиция қылсақ, біз еліміз өз-өзінің мекеніміз өсуіне көт. Японияда, Қырғызстанға, Қазақстанға салыстырмалу, аларда ештеңе жоқ. Төрт тарауын бардық тең су, бірок алар өніккен. Форумға Ақтөбе қаласымен қатар еліміздің түкпір-түкпірінен кәсіпкерлер қатысты. Ресей, Қырғызстан мен Израильден бизнес-тренерлер арнайы шақырылған. Мақсат өзара тәжірибе алмасып, маркетинг пен бизнес саласындағы жаңашылдықпен бөлісу. Бұл форумның нәтижесі біздің кәсіпкерлерімізге өте қолайлы болады деген үміттеміз. Себебі біздің экономикамыздың дамуының үлкен зор үлесі осы кәсіпкерлердің жұмысына байланысты болады. Себебі олар сәйкесінше жақсы бизнестер дамыған жағдайда салықтарын төлейді, немесе біздің тұтынушыларымызға, халыққа өздерінің қызметтерін ұсынатын болады. Сондықтан бұл форумды ұйымдастырған мақсатымыз да соған байланысты болып, бәрі ойдағыдай мардымды жақсы форум болады деп есептейміз. Қалада 38 мыңға жоқ кәсіпкер тіркелген, олардың 80% қызмет көрсетумен сауда саласын таңдаған. Бизнес бастау, бизнес кеңесші жобалары мен бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қаржылай қолдау көрсетіліп, гранттар берілді. Жас кәсіпкер бойынша, яғни грант ойнатты, 505 мың көлемінде ақша ұтқан болатынбыз. Кәсіпкер бағдарламасы бойынша 2 апталық курс оқыдым, кейін өз бизнес жобамды жасап, грант егер атандым. Соның арқасында қазіргі таңда өз кәсімді ашып отырмын. Яғни іш жұмысым бар және тапсырыстар қабылдануда. Жұмыспен қамту орталығының мамандары мемлекеттік қолдау жайын, ал даму қоры арнайы гранттар туралы жан-жақты ақпарат берді. Сондай-ақ қолөнер шеберлерінің көрмесі ұйымдастырылған. Жанар Датқызы, Азамат Зауқанов, Ақтөбе телеарнасы.